Испанияның Барселонасында тәуелсіздік референдумының бір жылдыға шерулермен қақтығыстармен аяқталды. Демонстранттар Каталонияның бейресми жалауын ұстап, қазанның бірі кешірілмейді де, ұмытылмайды да деп ұрандатты. Ашуға ерік бергендер алаңдарды басып алып, орталық жолдарды жауып, көшелерде көлік қозғалысын тежеген. Акция соңы тәртіпсіздіктерге ұласып, манифестанттарды күшпен таратуға тура келді. Полиция резенке оқ атып, кейбіреулерді таяқпен ұрды деген мәлімет бар. Айта кетсек, былтыр қазанның бірінде өткен плебицидтің қорытындысын Испания соты заңсыз деп жариялап, Каталонияға тікелей басқару енгізді. Әлеуметтік сауалнамаға қарасақ, автономиялық провинцияның корольдіктен бөлінуін жақтайтындар мен оған қарсылардың саны қазір тең түсіп отыр.